Астананың туған күні тек бір ғана қаланың емес, жалпы халыққа ортақ мейрам. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев осылай деп бүгінгі үкімет отырысын елорданың мерейтойына орай құттықтаумен ашты. Үкімет басшысы елорда Қазақстанның барлық өңірлерінің басты қозғаушы күшіне айналғандығын айтып, аймақтардың дамуына қуатты серпін беріп келе жатқандығын тілге тиек етті. Астана татулық пен тұрақтылықтың, жасампаздық пен бейбітшіліктің символы ретінде тұтас Евразияға. Қала берді жер жүзіне үлгі болуда. Сондықтан сәні мен салтанатына әлем халқы таңдай қаққан елордамызды қастер тұту, оны дамытып көркейте түсу бәріміздің ортақ парызымыз, деді премьер-министр. Астана жаңғырған жаңа Қазақстанның жарқын символы. Ол қастерлі тәуелсіздігіміздің ұлы тұғыры, алаш жұртының айбары, елбасымыздың төрт перзенті. Басында өзге түгілі өзіміз күмәнмен қараған ғасыр жобасы елбасының саяси көрегендігі мен ерік жігерінің арқасында табысты жүзеге асып, небары 20 жылда арқа төрінде ғажайып қала бой көтерді. Халқымыздың мыңжылдық талайды тағдырымен асқақ армандарынан нәр алып, сайын далада сәмбі талдай бір жарған басордамыз аз уақытта ел тіреге алып байтерекке айналды. Астана терең тарихтан тамыр тартқан даңқты өткенімізді бүкіл әлем таңдай қаққан бүгінгі биіктерімізбен және жаһандық нарықта бәсекелік қабілеті жоғары мәңгілік ел болар кемел келешегімізбен жалғайтын елдігіміздің алтын арқауы. Қарасаң көз жетпейтін ұлы даланың аспанмен астасқан көкжегіні көз салсақ, көк пен жерді жалғайтын алтын көпір іспетті Астананың алып мұнаралары алыстан асқақтап мен мұңдалайды. Ол барша халқымыздың бақытты өмірі мен үкілі үмітінің символы. Осының бәрі кең байтақ ұлы даланың төрінде ұлы мемлекет құрған елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың дара басшылығы мен шексіз еңбегінің жемісі. Бүгінгі отырыста үкімет мүшелері нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының түзетілген жобасын бекітті. Ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов жоба аясында соңғы 6 айда атқарылған жұмыстарды баяндады. Нұрлы жол бағдарламасын іске асыруға 2018 жылы 829,5 миллиард теңге бөлінген. Әзірге оның 167,1 миллиард теңгесі, яғни 21% игерілді. Бағдарламаның бірінші бағыты көлік логистикалық инфрақұрылымды дамыту бойынша 745,5 миллиард теңгені жарату көзделіп отыр. Биыл 4,2 мың шақырым автомобиль жолы салынып жөнделеді. Арасында Алматы, Өскемен, Ақтөбе, Атырау, Қостанай, Денисов бағыттары бар. Елдің транзиттік әлеуетін арттыру үшін биыл құрық портының паром кешенінің автотерминалын толық аяқта жоспарланған. Порт арқылы соңғы 6 айда 856 мың тонна жүк өткен. Жалпы құрық порт арқылы жылына 6 миллион тонна жүк тасымалдау жоспарланып отыр. Бағдарламаның екінші бағыты энергетикалық инфрақұрылымды нығайту. Биыл Шүлбі, Ақтоғай, Талдықорған, Алматы бағыты бойынша жоғары вольтты желілерді салу үшін 25,8 миллиард теңге көзделген. Келесі бағыт тұрғын үй коммуналдық шаруашылық инфрақұрылымын жаңғырту. 2018 жылы республикалық бюджетті нақтылау кезінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жүйелерін жаңғыртуға 38,9 миллиард теңге бөлінді. 2018 жылдың соңына қарай тозған жылу және сумен жабдықтайтын желілердің үлесі 60%-дан 57%-ға дейін азайтылады.